Парижден сүйінші хабар. 2017 жылы елорда төрінде халықаралық экспо көрмесі өтетін болды. Экспо өтетін шахар кеше кешкісін белгілі болды. Басты үміткер екі қала еді. Ол Астана мен Бельгияның Льеж қаласы. Жасырын дауыс беруге халықаралық көрмелер бюросы бас ассамблеясына мүше 161 елдің өкілдері қатысқан. Астана халықаралық көрме өткізуге лайық деп 103 мемлекет дауыс берді. 44 ел қолдаған. Сөйтіп қазақ елі айқын басымдықпен жеңіске жетті. Қазақстан бұрынғы кеңестік кеңістіктегі елдердің ішінде экспо көрмесін өткізетін тұңғыш мемлекет. Астананы халықаралық көрмелер бюросына ұсынған тақырыбы болашақтың энергиясы деп аталады. Бұл Қазақстан үшін ғана емес, күллі ғалам үшін өмірлік маңызы бар ортақ тақырып. Сол себепті көптің таңдауы бізге түсті. Қуанышты хабарды ести сала Парижде жұмыс сапарымен жүрген мемлекет басшысы тілшілерге сұхбат беріп, қазақ халқын үлкен жеңісімен құттықтады. Бұл нені көрсетеді? Біріншіден біздің елімізді тағы да дүниежүзі білетіндігін көрсетті, қандай ел екенімізді. Екіншіден біздің елордамыз Астана қаласы мұндай ауқымды үлкен көлемді жиылыстарды өткізетін мүмкіншілігі бар екенін көрсетті. Бұл оңай мәселе емес. Біз көп тер төктік осы үшін, көп жұмыс істедік. 20 жылдағы істеген шаруамыз Қазақстанның өсіп өркендеуі дүниежүзімен терезесі тең болуының тағы бір дәлелі. Қуанышты жағдай деп айтуға болады. 2010 жылы біз Еуропадағы қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымының жиналысын өткізгенде біз еліміздің төбесін көкке көтерген болатынбыз. Мынау дәл осындай, одан да үлкен. Себебі осы экспо 2017-ге 4-5 миллиондай адам келетін болады Қазақстанға деген сөз. Олар бүкіл Қазақстанға келеді. Жаңағы мемлекеттің бәрі алып кеп өздерінің павильондарын орнатады. Біз де құрылыс жасайтын боламыз үлкен. Астана қаласында жаңа орталық болады, жаңа бренд болады, әдемі құрылыстар салынатын болады, кейін оны пайдаланатын боламыз. Біздің мынау жаңа энергия деген, жасыл энергия деген тақырыбымыз осы күнгі қазір үздік тақырыптың біреуі болып саналады. Осы жөнінде енді мінекей жеңдік. 2017 жылға дейін көп шаруа атқаруымыз керек, дайындалуымыз керек. Менің ойымша, біз бұл шаруаны да дұрыс өткізіп, тиісті шаруаның барлығын жасайтын боламыз.